Сұраңызға қайырлы күн, сіздермен аманат. Мен бүгін осындай жұмыртқадан таңғы ас дайындадым. Видеоны соңына шейін көріңіздер. Бізге бар болғаны осындай бір ғана тәтті бұрыш қызыл, одан кейін 2 дана пияз қосатын боламын. Бір дана бұрышымызды осылай ішін барлығын тазалап алып, кубиктап турап алатын боламын. Таңғы асқа өте керемет ас, міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі де өте ерекше. Барлығын осылай кубиктап турап дайындап алдым. Енді кезекте пиязымызды сәл ірілеу қылып турайтын боламын. Менде бұл жерде 2 кішкене ғана пияз. Егер сізде үлкендеу болса, 4-ке бөліп, осылай кішірек қылып бөліп алсаңыздар болады. Енді осылай помидор қосатын боламын. Кішірек осылай 3 помидор қостым. Үлкенірек помидор болса, сіздерде 3-4 бөлікке бөліп осылай ұсақтап алсаңыздар болады. Енді барлығы дайын. Енді майымызды осылай сковородкаға қыздырып, пиязымызды бірінші салып, қызартып, қуырып алатын боламыз. Қатты күйіп кетпеу қажет. Сәл жай отта қыздырсаңыздар да жеткілікті. Сәл қызарған соң үстіне тәтті бұрышымызды саламыз, оны да жақсылап қуырып алатын боламыз. Жұмсарғанша қуырамыз. Жақсылап араластырып тұруымыз қажет, өйткені 1-2 қуырмай қалуы мүмкін. Осылай жақсылап араластырып, ендігі кезегімізде помидор қызанағымызды салатын боламыз. Оны да дәл осылай жақсылап қуырылып, жұмсаруы қажет. Енді кезекте кішкене ғана тұз қосатын боламын. Түрлі дәмдеуіштер қоса берсеңіздер де болады. Осылай үстіне жұмыртқаларымызды жай-жайдан жарып қоямыз. Отымыз жай отта болу қажет. Сковородкамыздың бетін жауып жай отта бұқтырып, немесе осылай жай отқа қойып қойсаңыздар дайын болады. Осылай мен 6 жұмыртқа жардым. Бар болғаны 10 минутта осындай таңғы ас дайын болды. Міндетті жасап, маған комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Бетіне осылай түрлі әсемдеп, ас-көк сепсеңіздер де болады. Менің көрермендерім, егер сіз маған тіркелмеген болсаңыз, подписаться басып тіркеліп, поделиться басып туыстарыңызбен осы видеоны бөліссеңіздер болады.